саламатсыздар маалыматтуу студенттер. Бүгүнкү дарс сабагыбыздын тагырыбы символдук массивдер. Караштыратын сурактар: жолдор, string классы, string builder жана string buffer класстары. Java тилиндеги жол мәтиндик акпараттын негизги тасмалдаушусу болуп табылады. Бул char типиндеги таңбалуу массив эмес, сәйкес класстын объектиси. Java жүйелүк китапканасында string, string builder жана string buffer класстары бар. Олар жолду колдойт жана Java Lang пакетинде аныкталган жана автоматтуу түрдө кошулат. Бул класстар final деп жарыяланат. Бул жолдун касиеттери бар, жеке курулган класстарды куруу мүмкүн эместигин билдирет. Жолдорду пишимдөө жана өңдөө үчүн форматор, паттерн, матчер жана башка да класстар колдонулат. String бул жолдор менен жумуш иштөөгө арналган класс. Шын мааниде string бул символдор массивинин сырткы түрү. String классынын нысандары өзгермейди, сондуктан сиз ар кашан жолду өзгөрткөн кезде сиз жаңы жол курасыз. String бул анықтамалық деректер түрі. Бул айнымалы мән емес, тек жедел жадыдағы деректерге сілтеме сақталатынын білдіреді. New операторымен немесе литералымен жасалған әр жол String классының мысалы болып табылады. String классының объектісінің ерекшелігі кез келген класс әдісін қолдана отырып, объектіні жасағаннан кейін оның мәнін өзгерту мүмкін емес. Өйткені жолдың кез келген өзгерісі жаңа объектінің пайда болуына келеді. String классының бірнеше конструкторларды қолдайды. Бір қатары мында мысал ретінде келтірілген. Атап айтқанда string, string, strings, str мен тағы басқалар. Бұл конструкторлар char, by және тағы басқа массивінің мәндерін инициализациялау негізінде string классының объектілерін құру үшін қолданылады. Яғни мысалы конструктор шақырылған кезде мынадай жазуды пайдалансақ болады: new string str нүкте get bytes қостырнақ шыны үшін UTF-8. Құрылған экземпляр кодталуын екінші конструктор параметр ретінде орнатуға болады. Java қостырнақшаға салынған литералға сәйкес келгенде сілтеме орнатуға болатын string типіндегі литерал мысалын автоматты түрде жасалады. Осылайша string классының нысанын бар литералдардың мәнін классқа сілтеме беру арқылы немесе жаңа оператор мен конструктор қолдану арқылы жасауға болады. Яғни ол мынадай мысалымызда келтірілген. Яғни new операторының көмегімен біз де жаңа жолдық айнымалы құру мүмкіндігіміз бар. String классында жолдармен жұмыс істеу кезінде мынадай әдістер бар. Яғни бірінші string concat немесе плюс таңбасы жолдардың бірігуі, boolean equal немесе equal is ignore case регистрді есепке ала отырып және есепке алмай жолдарды салыстыру, in compare to және compare to ignore case жолдарды олардың тіркелімін ескере отырып немесе ескермей отырып лексографиялық салыстыру, әдіс шақырылатын және жол әдісіне берілетін жолдың алғашқы әртүрлі таңбаларының кодтарын алып тастайды және бүтін мәнді қайтарады. Егер equals true мәнін қайтарса, әдіс нөл мәнін қайтарады. Boolean content equals string buffer типті нысанның жолы мен мазмұнын салыстыру. String substring int n int m n позициясынан бастап m n ұзындығының ішкі жолын жолдан шығару жолдағы таңбалардың нөмірін нөлден басталады. String substring int n n позициясынан бастап ішкі жолдан шығару, int length жолдың ұзындығын анықтау, index of жолдағы таңбаның орнын анықтау, state string value of негізгі типті айнымалыны жолға түрлендіру, string to uppercase to lowercase шақырушы жолдың барлық таңбаларын жоғарғы төменгі регистрге түрлендіру, string replace бірінші таңбаның барлық кездесулерін екінші таңбамен ауыстыру, string intern түрлі литералды жолды енгізеді және оның объектілік сілтемесін қайтарады, string trim жолдың басында және соңында барлық бос орындарды жою, char char add таңбаны көрсетілген позициядан қайтару. Boolean is empty егер жолдың ұзындығы нөл болса true қайтарады, char get chars таңбалар массивінің жол таңбаларын шығару, static string форматтауды интернационализацияны және тағы басқаны қолдана отырып алынған форматталған жол жасайды, string split
берілген тұрақты өрнектің жолына кіруді іздеу және бастапқы жолды осыған сәйкес жолдар массивіне бөлу, жолды өзгерту әдістерін шақырудың барлық жолдар жағдайларында жаңа стереотипті нысан жасалады. Класс әдістерінің жұмысын тиімді көрсету, жолды стереотипіндегі объекттер массивіне түрлендіру және оларды алфавиттік ретпен сұрыптау. Жолды өзгертетін стринг классының әдістерін қолданған кезде жаңартылған стринг классының нысаны жасалады. Стринг классының данасында өзгерістерді тек тағайындау операторын қолдану арқылы сақтауға болады, яғни жаңадан құрылған объектіге сілтеме орнату керек. String классының данасын литералға сілтеме беру арқылы жасаған кезде соңғы әртүрлі пул литерал деп аталады. Ақпаратты өңдеуде мәндермен жұмыс істеу өте үлкен орын алады. Java тіліндегі мәтін жолдары объекттер болып табылады. Олар String классының немесе String Buffer классының даналарымен ұсынылған. Бастапқыда бұл ерекше және өте қиын болып көрінеді, бірақ үйрене келе таңбалар мәселемен емес класстармен жұмыс істеудің ыңғайлығын бағалаймыз. Әрине мәтінді чар типіндегі таңбалар массивіне немесе тіпті байт типіндегі байттар массивіне енгізуге болады, бірақ содан кейін мәтіндік жолдармен жұмыс істеудің дайын әдістерін қолдана алмаймыз. Неліктен жолдарды сақтау үшін тілге екі класс енгізілді. String классының нысандарында жолдар сақталады, тұрақты ұзындық пен мазмұнның константалары сақталып келеді. Бұл жолдарды өңдеуді едәуір жылдамдатады және оны пайдаланатын нысандар арасында жолды бөлу арқылы жадты үнемдейді. String Buffer классындағы объектілерді сақталатын жолдардың ұзындығын жолдар мен таңбаларды қою немесе қосу, ішкі жолдарды жою немесе бір жолға бірнеше жолды қосу арқылы өзгертуге болады. Көптеген жағдайларда String типті жолдың ұзындығын өзгерту қажет болғанда Java компилятор оны String Buffer түріне түрлендіреді, ұзындығын өзгертеді, содан кейін String түріне қайта түрлендіреді. String Builder және String Buffer класстары бірегей болып табылады және мақсатына қарай String классына жақын. Бірақ соңғысынан айырмашылығы String Builder және String Buffer класстарының мазмұны мен өлшемдерін өзгертуге болады. String Builder мен String Buffer арасындағы басты айырмашылық соңғысының ағындық қауіпсіздігі. Жоғары өңдеу жылдамдығы String Builder классының ағындық қауіпсіздігінің болмауының салдары болып табылады. Егер объектінің бәсекелес ағындарды пайдалану мүмкіндік болмаса, тиісті әдістер мен конструкторлардың көмегімен String Buffer қолдану керек. String Builder және String класстарының нысандарын бір-біріне түрлендіруге болады. String Buffer классының конструкторы String нысанын немесе теріс емес буфер өлшемін параметр ретінде қабылдай алады. Осы сыныптың объектілерін toString әдісімен немесе String класс конструкторының көмегімен String класс объектісіне түрлендіруге болады. Келесі әдістерге назар аударайық. Void set length буфер өлшемін орнату, void ensure capacity буфердің кепілдендірілген ең аз мөлшерін орнату, incapacity ағымдағы буфер өлшемін қайтару, string буфер append нысанның мазмұн аргументтің жоқ көрінісі қосылады. Ол символ негізгі тип мәннің массив және жолы болуы мүмкін. String буфер insert таңбаны нысанды немесе жолды көрсетілген орынға қою. Буфер delete char add таңбаны жою. Буфер string буфер delete ішкі жолды жою. String буфер reserve нысан мазмұнын өңдеу. Класта string классының әдістеріне ұқсас әдістері бар. Мысалы replace substring char add length get chars index of және тағы басқа. String Buffer және String Builder кластары үшін equality және hash code әдістері қайта анықталмайды, яғни екі объектінің мазмұнын салыстыру мүмкін емес. Сондықтан осы типтегі барлық нысандарда hash кодтар object класс үшін бірдей есептеледі. Екі данадағы бірдей мазмұн мен әр буфердің өлшемдері әртүрлі болуы мүмкін. Сондықтан объектілердің эквивалентілігін салыстыру бір мәнді емес болып көрінеді. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәріс сабағымызда символдық массивтерді қарастырды.